Е, көкем, сон ана үкіметтің айтып жатқан уколдарын салып алдыңдар ма? Салып алыңдар, айналайындар. Ана көріп жатсыңдар ғой, жасы да, кәрі де кетіп жатыр, айналайын. Спирт алып алыңдар, ана маска алыңдар. Маска бердіңдер ме? Бес алтауын салып алыңдар ана. Е, құрсын, айналайын. Ана аттауыстан жаңағы пойыздарыңнан қуып шықпасын тырқыратып. Ақыр аяғы. Е, әкелерің дайындалып жүр ана жақта. Картошка, сәбіз, жаңа асқабақ салып бәріне. Қыздарым келеді деп. Немерелеріне алма салып, е, өй, көкем, айналайындар. Өлә, соны мен де алған жоқпыз үйдегі. Ана үкіметте жұмыс істейтіндер алып жатыр ғой. Атам мен Ерлан алған. Сол вакцина салғаннан кейін ше, қайда жүргеніңді, не істеп жүргеніңді бәрін біледі дейді ғой сол арқылы, иә. Өтірік дейді ғой жаңағы ауруды, вакцинаны. Ана не зың зың күлпаш қойып қойып, үй жинап жүрген ғой. Неғып салмайсыңдар енді вакцинаны? Не күтіп отырсыңдар? Үкіметтің айқайын күтіп отырсыңдар ма? А, салдырсыңдаршы. Қойшы, айналайын, иә, вакцинамен қорқытпай ақ қойсыншы үкімет. Осынша жыл ана Ғалымжанмен тұрғанда да өлген жоқпыз аяғынан. Вакцинадан өледі дейсің ба мені? Жүрміз ғой, ана вакцина салғанда өліп жатыр ауырып, салмағанда өліп жатыр ауырып. Құрсын, бәрібір келетін бір ажал. Қайда жүрсің, қаңғырып қайда жүрсің? Келдің ба? Ой, өлтіреді бұлар мені, өлтіреді. Міне, ажалынан ана шұрық тесік болып, 10 вакцина салсаң да, ажалынан бұрын өлтіреді мыналар. Ойпырмай, шеттерінің ақылды әйтеуір бәрі. Осы заң шығаратын кезде үкімет нағып Жұмабектің қыздарынан сұрамайды екен ақылды. Қалған ақымақ қой салып атқан жұрт. Сендер ақылдысыңдар. Ойбой, ана Әли Ескендірге пышақ тығып алып, сөйтіп те өліп жатыр ғой пышақпен тығылып та. Құрсын, салмаймын. Қара шаңырақ.